қайырлы күн құрметті көрермендер сіздермен ақсұңқар әскери танымдық арнасы бүгін мен сіздерге қазақстандағы т жетпіс екі танкілерінің модернизациялары немесе жалпақ тілмен айтқанда жетілдірілген нұсқалары жайлы баяндамақпын сонымен кеттік 1991 тоғыз жүз жылы кеңес одағы ыдыраған кезде қазақстанға жетпіс ші танк дивизиясы мұраға қалған болатын міне тап осы дивизия алдағы уақытта қазақстанның құрлық әскери күштеріндегі бронды техниканың негізіне айналды жалпы қазақстан бес мыңға тарта танықты мұраға алып қалған болатын олардың мың үш жүзі т жетпіс екі танкілері болса қалғандары т елу пен т алпыс екі танкілері болатын т жетпіс екі танкілерінің жалпы екі нұсқасы мұраға қалды т жетпіс екі а және т 72 б 91 жылғы нұсқасы, және т 72 б ның 1965 жылғы нұсқалары. Т-80 танклері бар деседі, бірақ олар қазіргі таңда еш жерде бой көрсетпеді. т 72 б ның 1991 жылғы нұсқалары өз заманында Батыс Еуропалық М1А1 Абрамс, Леопард 2А4 Челленджер танклеріне Батыс Европа майданында қарсы тұру үшін жасалған болатын қысқасын айтқанда қазақстанға сол кездегі заманауи танкілердің бір бөлімі мұраға қалды бірақ уақыт ешкім даямайды осы танкілерді жаңарту қажет еткен болатын 2010 жылы қазіргі нұрсұлтан қаласы немесе сол кездегі астана қаласында алғаш рет Кадекс 2010 әскери көрмесі өткен болатын сол көрмеде израильдік elbit systems компаниясы тжетпіс а аның өзіндік модернизациясын ұсынды осы модернизацияны kz деген атпен ұсынды модернизация нәтижесінде арнайы автоматты атуды басқару жүйесі мен жаңа байланыс құралдары орнатылды дәлірек айтсақ t модулімен тазиран радиостанциялары сонымен қоса қорғанысты күшейту мақсатында динамикалық қорғаныс жүйелері орнатылды t AS модулінің арқасында таңықтың анықтау қашықтығы 10 есеге ұлғайды. Араға екі жыл салып, Кадыг 2012 көрмесінде Т-72А танклерінің жаңа модернизациясы пайда болды. Т-72КЗ шығыс деген атпен. Т-72КЗ шығыстың Т-72КЗ-тен айырмашылығы Қазақстан әсілсен инжиниринг жасап шарған атыс құралдарын басқаратын модуль израильдік TISAS модулен модулін алмастырды және қозғалтқыштың қуаты 60 ат күшіне өсті навигация бойынша Т-72 екі тек GPS қана болса Т-72 екі шығыста клонас жүйесі де бар болатын тепловизионды дәлдеу құралдары орнатылды танкінің екі бүйіріне кумулятивті снарядтарға қарсы тор көздері орнатылды т жетпіс шығысты жасауға израиль түркия украина елдерінің мамандары ат екі 2014 он жылы қазақстан т жетпіс шығыстың жаңартылған нұсқасын жұртшылыққа таныстырды жалпы алғанда екі мың он екінші жылғы нұсқадан негізгі айырмашылығы екі бүйіріне кумулятивті снарядқа қарсы торлардың орнына динамикалық қорған жүйелері орнатылды сонымен қоса 2012 жылғы нұсқадағы резина маталық экрандарды орнату идеясынан бас тартылды 2016 жылы шығыстың тағы да жаңа нұсқасы жоршылыққа көрсетілді 2016 жылғы нұсқада 2014 жылғы нұсқадан қарағанда қашықтықтан басқарлатын 12 екі mm бүтін оннан жеті миллиметрлік нсвт пулеметі мен жаңа баллистикалыға есептеу құралы енгізілді соның нәтижесінде танкінің дәлдігі жоғарылады қозғалып бара жатып ақ екі жарым шақырымдаған саңға дәл тигізе алатын деңгейге жетті мінекей Кодекс 2016-да т жетпіс а шығыстан басқа израиль тарабы экономды нұсқасын таныстырды бұл нұсқада тепловизорлар орнатылмаған және екі беріне динамикалық қорған шелерде қашықтықтан басқарылатын пулемет те орнатылмаған тек TISAS атыс басқару жүйесі модулі мен радиостанциялары секілді байланыс құралдары орнатылды т жетпіс Адам басқа т жетпіс б танкілерінің қазақстан as инжиниринг кәсіпорыны жасаған нұсқасы көрсетілді т жетпіс б ның осы модернизациясында қашықтықтан басқарылатын пулемет пен тепловизор орнатылды тепловизорларды орнату арқасында луна прожекторлары танкіден шешіліп оның орнына контакт бес деп аталатын қорғаныс блоктары орнатылды осы әрекеттің арқасында т жетпіс екі б ең жанды жері осы контакт бес динамикалық қорғаныс блоктарымен жабылды 2018 мың жылы т жетпіс екі шығыстың шешуші алақай шешуші нұсқасы жарыққа шықты осы нұсқада жаңартылған ткн үш бақылау құралы мен от, отандық қазақстан aselon инжиниринг өндіретін тепловизорлар орнатылды соның арқасында түнде көру қашықтығы екі есеге өсті енді болашақта осы т жетпіс екі а танкілерін т жетпіс шығыс деңгейіне дейін модернизациялау жұмыстары басталатын болады осы сәтті үй, он жыл бойы күттік неге соншама уақыт кетті дейтін шығарсыздар қазақстанның біріншіден танк құрастыру тұрмақ тіпті модернизация жасауға тәжірибесі болмады егер асығыстықпен толықтырулар енгізбей жұмысты шала бітірсек оның салдары өте ауыр болуы мүмкін мәселен әзірбайжандық т жетпіс аслан танкілері т жетпіс екі шығыстың алғашқы нұсқасында израильдік радиостанциялар мен есептегіш құралдарды тепловизорларды еншілеген еді бірақ қарабақтағы қақтығыста осыдан төрт ай бұрын болған осы аслан танкілері сіріңкедей пытырлап жанды егер дрондар артиллерия мен басқа да әскери құралдар майдан даласында осы танктерді сүйемелдемегенде т жетпіс аслан танкілері өте үлкен шығынға ұшырар еді модернизация кезінде асланның қозғалтқышының қуаты өзгермеді және контакт бір деп аталатын өте ескі динамикалық қорғаныс қолданған еді қазіргі таңда біздің осы шығыс танкілеріне контакт бес деп аталатын контакт бірден қайда мықты динамикалық қорған шесі бар соның салдарынан кумулятивті снарядтарға кумулятивті гранаталарға қарсы қорғанысы әлсіз болып қалды асықпаған арбамен қоян алады дегендей қазақстан әскері та жетпіс шығысты жетілдіруде жеті рет өлшеп бір рет кесіп үлкен мұқият тыңғылықпен жұмыс атқарды көп сөз көмір дегендей әңгімемізді осы жерден тоқтатайық егер осы бейнеролик ұнаса арнаға жазылып лайк басып ұнамаса дизлайк басып пікіріңіз болса пікір қалдыра кетсеңіздер нұр үстіне нұр болар еді кеше дүниеден өткен журналист ағамыз нұртілеу иманғалиұлы жаны жәннетті осын, топырағы торқа болсын сол ағамыз айтқандай бай болайық ағайын сонымен сау саламат болыңыздар